Республика күні қарсаңда Ақбақайда футбол сүйер қауым үшін ақ түйенің қарны жарылды. Көптің көптен бергі тілегі орындалып, шағын футбол алаңы пайдалануға берілді. Доп тепсе дала кезіп кетер балалар да, салауатты өмір салтын ұстануға ниетті ағалар да спорт нысанының ашылғанына қуанышты. Шалғай ауылдағы шағын алаң үлкен қуаныш жайлы келесі сюжеттен көріңіз. Шағын футбол алаңы керек деген ел тілегі ескерілді. Ақбақайдағы жасыл алаңды салуға бюджеттен 13 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. Ауылдағы жаңа нысанның ашылғанына жергілікті жастар да, жасамыстар да қуанышты. Қазақстандық республикалық күніне орай Ақбақай негізгі мектебінің алдына ойын алаңы ашылды. Бүгін ойын алаңының ашылуы болды. Осыған біз өте қатты қуаныштымыз. Аудан бөлімінің басшыларына және де әкімдік басшыға өте үлкен алғысымызды айтамыз. Алаңша шағын болғанымен ауылдықтар үшін бұл үлкен қуаныш. Ақбақай ауылы аудан орталығынан ең алыс орналасқан елді мекен. Осыған қарамастан салтанатты шараға аудандық мәслихат депутаттары мен қоғам белсенділері арнайы келіп тұрғындарды құттықтады. Мінекей дүбірлі мерекенің алдында Ақбақай ауылында осындай спорт алаңшасы ашылғалы тұр. Спорт денсаулық кепілі. Спорт еліміздің елдігін көрсететін, абыройын асқақтататын маңызды сала деп мемлекет басшысы айтқандай, бүгінгі осы ашылғалы отырған алаңшадан еліміздің көк туын желбірететін, әнін қалықтататын спортшылар көбейсін, батырларымыз көбейсін деген тілегім бар. Жалпы ауданда биыл жыл басынан Мыңарал және Ұланбел ауылдарында демеушілер есебінен 2 футбол алаңы пайдалануға берілген. Мұнымен қоса жыл соңына дейін тағы да 3 ауылда ашылу жоспарлануда. Аяулы Мұхаммедқали, Айсылу Сәдбақас, Айқын Ақпарат, Мойынқұм ауданынан.